балалар? Сәлеметсіздер, апай. Қалдарың қалай, балалар? Жақсы. Бүгінгі көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Тамаша, балалар. Балалар, бүгінгі ауа райы қандай болып тұр далада? Суық. Ауданда жауа келеді. Дұрыс айтасыңдар. Құстар жаудан кешкендер. Аюлар жауға кетеді. Дұрыс айтасыңдар. Өйткені балалар қазір жылдың қай мезгілі? Күз. Күз мезгілі. Өте дұрыс айтасыңдар. Ал балалар қазір біз сендермен психологияның ұйымдасқан іс-әрекетін бастайық. Дайынбыз ба? Иә. Ең бірінші ұсақ қол моторикасын дамыту үшін алдымыздағы таяқшаларды пайдаланамыз балалар. Қолымызға таяқшаларды аламыз, асықпаңдар, алақанымызға қоямыз және қимылдатып ырғаттамыз балалар. Мінекей. Бұл құрал ағаш па балалар? Иә. Түсі қандай екен? Ақ екен. Ұстауға ыңғайлы екен? Иә. Қарайсыңдар. Енді қайтадан бір деңгейге келтіреміз. Тағы да жасаймыз. Қайталаймыз. Жақсы, қарайсыңдар балалар. Дыбыс шықты ма? Иә. Қандай дыбыс шығыватыр? Айта қойыңдаршы, қандай дыбыс шығыватыр? Өте дұрыс айтасыңдар балалар. Жақсы. Енді балалар, қолдарындағы моншақтың тізбегін оң жақта отырған балалар алады. Ала ғой Әліби. Ахмедияр. Ахмедияр жоқ. Тізбектегі моншақты ала ғой Ахмедияр. Соны ала ғой. Айдина ала ғой. Моншақ тізбектелген моншақты ала ғой. Бере ғой Әлихан. Аха. Саладин ала ғой моншақты тізбегін қолына. Өте жақсы. Балалар енді саусақты тізбектейміз. Бит жасаңдар балалар, тізбектейміз. Жақсы. Өте жақсы. Енді қасымыздағы балаға береміз. Көршімізге береміз. Әліби Айзереге бере ғой. Жақсы. Жоғары қарай тізбектейміз. Жарайсыңдар балалар. Бұл тапсырманы да дұрыс орындадыңдар. Балалар, моншақтың көлемі қандай екен? Үлкен ба, кішкентай ма? Үлкен. Үлкен. Жақсы. Енді қолымызға сиқыршылы таяқшамызды ұстаймыз. Қолымызға сиқырлы таяқшаны ұстаймыз. Балалар, біздің алдымызда не бар екен? Жүрекшемдер. Жүрекшеміздің көлемі үлкен ба? Иә. Жақсы. Енді балалар, жүрекшені алып әр моншақты түртеміз. Сиқырлы таяқшамен моншақтардың үстін түртеміз. Моншақтардың үстін түртеміз. Жарайсыңдар. Тамаша. Ал енді балалар, алақанымызды ұстай алып, моншақтарды үстіне қойып сезінеміз. Моншақтар қалай? Қолымызға жұмсақ батып жатыр ма, қатты ма? Қатты екен. Бас бармақты көрсетейікші барлығымыз. Бас бармақпен әр моншақты тездетіп мұжып шығамыз балалар. Әр моншақты басып шығамыз. Негізгі саусақ балалар. Енді негізгі саусақпен басамыз. Әр моншақты басып шығамыз. Ортаңғы саусақ балалар. Ортаңғы саусақты алып басамыз. Ортаңғы саусағымызбен басамыз. Әліби ортаңғы саусақ. Ортаңғы дұрыс. Өте жақсы. Енді балалар, төртінші саусақ. Төртінші саусағымызбен әр моншақты басып шығамыз. Төртінші саусағымызбен. Енді кішкентай бесінші саусақ. Бес саусақтарды көрсетіңдерші балалар. Бесінші саусақпен басамыз. Әр моншақты басып шығамыз. Жарайсыңдар балалар, жақсы. Балалар, саусаққа арналған жаттығу сендерге ұнады ма? Иә. Жарайсыңдар, жақсы. Ал балалар, енді алдымыздағы құралдарға назар аударайық. Сендердің алдарында қандай құрал? Әліби, бұл қандай түсті гүл? Жасыл. Жасыл, дұрыс айтасың. Айзере, мынау қандай түсті гүл сенің алдындағы? Айзере? Көк. Көк екен. Ахмедияр, сенің гүліңнің түсі қандай?
Kızıl. Kızıl. Alihan, senin gülünün kısı kanday? Kök. Kök. Aydina? Kızıl. Alinur? Sargır. Sargır. Saladin? Sargır. Asfendia? Kök. Kök eken, öte jaksı. Al balalar, senlerin aldarında kanday kıstırmışlar var? Kömür. Kök. Kömür jane jürekşeler. Endi gülderdin gülterlerine 2 jürekşe, 2 konuzdan жапстырамыз балалар. Жасай қойыңдар. Дұрыс. Балалар, бұл бутылкалардың түсі қандай? Көк. Ақ. Дұрыс айтасыңдар. Енді балалар, маған назар аударамыз. Осы бутылканың ішінде құралдар бар екен. Бутылканың арасында кедергілер бар екен. Сол кедергілерден бутылканың ішіндегі ұсақ құралдарды балалар кезекпен өткіземіз. Ырғау арқылы қимылмен кезекпен өткіземіз. Өткізіп болғаннан кейін қайтадан кері аударып, төмен қарай түсіреміз балалар. Түсіндік па балалар? Жарайсыңдар. Енді өздерің осы әрекетті қайталап көріңдер. Ал түсіреміз. Жасауға болады екен. Үйде де ата-аналарына айтып, көрсетіп жасауға болады балалар. Сендерге ойын түрі ұнады ма? Иә. Біздің балалар зейінімізді шұғылдандырды, иә балалар. Біз бағыттап қарап, кедергілерден құралдарды кезекпен өткіздік. Жарайсыңдар балалар. Өте жақсы жарайсыңдар. Енді орнымыздан тұрып балалар сергіп алайық. Балалар, енді сергіту сәтімізді орындайық. Дыбыстық сергіту сәтіміз. Жел өлейді. Құйын белейді. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Даусын шығарамыз. Жаңбыр жауады. Қар жауады. Жел өлейді. Құйын белейді. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Жаңбыр жауады. Қар жауады. Жарайсыңдар, жақсы. Келесі сергіту сәтіміз зейінді естуді қалыптастыру екен. Маған барлығын қараңдар. Бәріміз енді артқа қараймыз. Артқа қара. Артқа қара. Маған мүлдем қарама. Екі құлағыңды қолыңмен жап. Барабанның дыбысын естісен, хоп-хоп-хоп деп айғайла. Сылдырмақтың даусын естісен, сы-сы-сы деп айғайла. Екі қолыңды құлағыңмен жап. Маған мүлдем қарама, маған мүлдем қарама. Барабанның дыбысын естісен, хоп-хоп-хоп деп секір жылдамыра. Сылдырмақтың дыбысын естісен, екі қолыңды жоғары көтеріп, сы-сы-сы деп айғайла. Сы-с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 
аударамыз. Менің қолымда қандай су жануарларын көріп тұрсыңдар? Балық. Аква. Дұрыс айтасыңдар. Тікен балық. Тікен балық, тағы да? Краб. Кішкене басқа краб. Краб, жақсы. Айыпи. Жарайсың. Акула. Акула, өте жақсы. Балар, енді осы балықтар аквариумда орналасып тұр екен. Бұл балықтарды тамақтандыруымыз керек. Мына балықтардың аузына ұсақ-ұсақ қоректерді салып тамақтандырамыз. Келістік па? Иә. Yeah. Ақырындап таласпаймыз. Балалар, біздің қоректеріміз дәумеген, ұсақ беген. Ұсақ екен. Біз оны қанша саусақтың көмегімен ұстап отырмыз? Екі саусақтықымен. Дұрыс айтады Айзере. Жақсы. Алиби айтты. Өте жақсы. Балалар, біз қазір сендермен дәлдеуді, көздеуді үйренеміз балалар, иә? Мергендік қасиетімізді танытамыз. Сендердің алдарында шеңбер тұр. Шеңберге Алиби 4 топ лақтырады, Айзере 4 топ лақтырып, шеңберге тию керек балалар, жабысып қалу керек, жақсы ма? Ал балалар. 1 2 3 4 5 6. Жарайсыз.
балалар. Енді балалар, қазақ тілімен айтқанда пиццаны біз бәліш деп айтамыз, ә балалар? Сендердің бәліштері 6 бөлікке бөлінген екен. Осы 6 бөлікке 6 бөлікке, 6 санына 6 бөлікке бөлініп тұрған ұсақ дәндеуіштерін орналастырамыз қосып. Ал орналастырып көрейік, санға байланысты. Егер бөлігінде бір саны тұрса, онда қоспасында бір ғана дәндеуіш болады. Екі. Жарайсыңдар. Bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, pizzası da yeni gelişi de yeni gel. Ben kaldım. Şimdi herkes özünün pizzasına ad koysun. Kim kanı ad koyun? Adina. Alibi. Ayzeri. Margarita. Маргарита. Жол мезгілі деген дұрыс айтады. Маргарита. Ахмеджан. Сыр. Сырмен жақсы. Алихан. Ет. Қандай етпен? Етпен жарайсың. Алихан. Алина. Маргарита етпен. Маргарита етпен. Саладин. Маргарита. Жарайсың. Асфиндар. Ет. Етпен де жарайсыңдар балалар. Жақсы, өте жақсы. Бірақ балалар пиццаны жей-жеу адамға пайдалы ма? Жоқ. Сондықтан жемеуге тырысуға керек екен. Жарайсыңдар балалар. Балалар, бүгінгі ұйымдасқан іс-әрекетіміз соңына жетті. Бүгінгі ойындар қиын болды ма? Жоқ. Сендерге қызықты болды ма? Иә. Біз бүгін балалар ұйымдасқан іс-әрекетімізде сіздердің психологиялық үрдістеріңізді дамытты. Есту, зейін, қабылдау, ойлау, сөйлеу қабілеттеріңізді дамытушы ойындар ойнадық балалар. Ал балалар, кімге қандай ойындар ұнады? Маған ұнады. Маған ұнады. Маған ұнады. Маған ұнады. Маған ұнады. Маған ұнады. Балықтар, Асфиндияр айта ғой, Ахмеджан. Мен балық. Балық. Маған, Алихан. Маған лақтыру. Лақтыру. Адина. Лақтыру. Пицца. Пицца. Алихан. Лақтыру. Алиби. Қандай ойын түрі ұнады? Лақтыру. Лақтыру. Жарайсыңдар. Бұл өте жақсы балалар. Ал балалар, бүгін сендер өте тамаша, өте жақсы ойындар ойнадыңдар. Өз өзіңізге қошемет көрсетіп қойыңыз балалар. Енді бір-бірімізді бағалайық. Айдина, сен кімге 5 деген баға қоясың бүгін? Кім өте белсенді болды? Алинур, кімге қандай баға қоясың? Саладинге ол жақсы оқыды. Жақсы. Қандай баға қоясың? 5. 5. Саладин, сен кімді бағалайсың бүгін? Алигор. Қанша қоясың Алигорға? 6. 6. Жақсы. Ахмедияр? Қандай баға қоясың? Кімге қоясың? Оған. Қандай баға қоясың? Алихан. Қанша? 7. 7 деген баға. Жарайсың. Алихан, сен кімге қандай баға қоясың? Атын айтамыз. Асфиндияр. Қанша қоясың? 5. 5 деген бағаны көрсетейікші. Ол қандай мағынаны білдіреді? Күшті. Керемет. Жарайсың деген бағаны білдіреді. Сендер барлықтарың 5 деген бағаға лайықсыңдар балалар. Рахмет сендерге. Сау болыңдар. Сау болыңдар.